Сәбит Мұқанов театрында жаңа премьера. Су жаңа сараң атты туынды алдыңғыларынан мүлден бөлек, өзгеше. Оның себебі қойылым түрік азаматы Құбылай Ерделіғараның режиссерлігімен сахналануында. Бұл азамат Евразиялық театр одағының бас хатшысы, 30 мемлекетке хатшы, сол Стамбул қаласында. Стамбул қаласындағы Мальтепе қалалық театрының бас көркемдік жетекшісі Құбылай деген азамат. Қойшы режиссері, қойшы суретшісі, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері, оңтүстік Қазақстан университеті, Мұхтар Әуезов атындағы университеттің доценті, белгілі суретші Бақыт Сырайлы. Сонау Түркиядан аттелетіп келген бұл шығармашыл жанның қазақстандық актерлармен алға жұмыс істеуі. Небәрі 15 күннің ішінде 20 шақты жас актердің басын қосып, сапалы дүниені халыққа ұсынып отыр. Қойылым француз драматургы Жан-Батист Мольердің сараң пьесасына негізделген. Біржан Мырза айта кеткендей, біз Грузияда таныстық. Ол кезде қазақстандық топ грузияны жазушысы Нодар Думбадзенің Кукарача қойылымын сахналаған еді. Спектакль маған өте керемет әсер қалдырды. Одан кейін бірге жұмыс істеуге шешім қабылдадым. Ниетімді қабыл алғандар үшін алғысымды білдірем. Негізі осыған дейін Қазақстанға келгенмін. Түркістанда бір күн болдым. Әне міне дегенше театр сүйер көрермен тағатыстана көткен спектакльде басталды. Сәнденген қыздар мен костюм киген жігіттер француздық әнге билеп, халыққа көңіл күй сыйлап алды. Актерлердің сөйлеу мәнері мен ойыннан құдды бір ертегінің немесе шетелдік мультфильмнің ішінде жүргендей сезімде боласың. Ал енді қойылымның неге сараң деп баталуынан тоқталайық. Гарпагон атты бай дүниесі асып-тасып жатса да жақындары Тұрмақ өзінен ақша аяп тұрады. Өзінің бір ұл бір қызы бар. Шық бермес Шығайбай қызын кедей жігітке беріп, ұлына жесір әйелді алып бергісі келеді. Ең қызығы баласы ғашық болған кедейдің қызын өзіне жарғып алмақ болады. Спектакльдегі рөлім клиент рөлі. Сараң әкесінің ұлы үйленгісі келетін, бірақ әкесі баласының әйелінің өзіне әйелдікке алады да, сөйлесірген қызын. Сондай дайындық барысы өте қызық өтті, себебі режиссер, Түркиядан келген режиссер болғандықтан арамызда переводчик пен ағылшынша түркіше сөйлесіп, сондай бір қызықты аз уақыт болса да, қызыққа толы әрі плодотворный дейді ғой, сондай жұмыс болды. Сараңның рөліндегі Шарайлы Шымкенттің тумасы Эланар Кенжебек теріскейде қызмет атқарып жүргеніне 4 жылдың жүзі болыпты. 15 күннің ішінде енді қиын болды. Сөз жаттау, бұда енді актерлары көбінесе жүгіру, секіру, кішкене сахнада андай жеңіл болып көріну керек болды. Сондықтан біраз қиындық тудырды сол жағынан. Ал былай қызық процесс болды. Жоқ, қатты қиын болған жоқ. Енді тілдерін былай түсінеміз ғой бір-біріміздің. Бірақ жанында аудармашы болды. Түсінбегенімізді, нәрселерімізді сол арқылы сөйлесіп отырдық. Қабылдауы жеңіл, әзіл көкейге толы қойылымның соңы жақсылықпен аяқталды. Ашықтар қосылды. Қойнындағы байлығы қара бастан артылмайтын сараң болса, дүниесінің құшақтаған қалпы жалғыз қалды. Ақжүніс Мұқатай, Алик Касинов, МТРК.